Сен не себепті мысалға намаз оқымай жүрсің да? Сен ойлап жүрсің ба, әлі мен дайын емеспін деп? Жоқ, сен 12 жасыңда сен дайын болдың сол намазға. Бірақ та жасың 20-30-ға келсе де сәл намаз оқымай жүрсің да. Ол не себептен десең? Жауабы біреу ғана ғой, жалқаулық қой. Сен ерінесің да сол намазды оқуға. Намаздың ішіндегі мынау қимылды жасауға, оның ішінде ойбай, намаз деген ішінде ананы жаттау керек екен, арабша айту керек екен. Соның барлығынан сен мынау ерініп жүрсің жай ғана. Бірақ та алдыңғы жол айтқандай, ол сен қазір оқымай жүрген намаз, ол біраз адамның арманы да. Сол себептен осы намаз оқитын болсаң, темекіні тастауың керек, бірдеңе ішіп жүрсең, оны тастауың керек болады. Ол намаз сондай. Намаз арсыздықтан адамды айырады дейді. Сол себептен де ол күнәлі істер ғой, ертең сол үшін сен сұраласың ғой, содан сен қиналасың ғой. Ал намаз сені сол нәрседен тосып қалады да, сен қиналуыңнан.